Алматы қаласы білім басқармасына қарасты нөмірі 92 бөбекжай балабақшасы өнерлі отбасы тақырыбында отбасылық сайыс ұйымдастырды. Сайыстың мақсаты ата-аналар мен балаларды додаға қатыстыра отырып, олардың отбасы тәрбиесі туралы білімдерін кеңейту, тәрбиенің үздік үлгілерін насихаттау. Байқаудың кішкентай өнерлі жүргізушілері әділқазылармен және қатысушылармен таныстырып, конкурсты бастауға рұқсат берді. Бүгінгі эфиріміз есте қаларлықтай ерекше болмақ. Себебі бүгін сайысымызда әр отбасы өз өнерлерін көрсетіп қана қоймай, дәстүрімізді көрсететін ерекше сайыс болмақ. Ендеше ортаға өнерлі отбасы атты сайысымызды бастауға рұқсат етіңіздер. Қызығы көп таласқа толы бұл сайыстың басталуы бәрімізге қызық болды. Сахна төріне әшекейленген әдемі аналар мен өркеуделі әкелер шықты. Атап айтар болсақ, Рахат әулеті, Досбатыровтар әулеті және Нарымбеков әулетінен құралған 3 отбасы бүгінгі байқаудың көркі болды. Олар сайыстың барлық шарттарына сай берілген тапсырмаларды орындап, бар өнерлерін ортаға салды. Таныстыру айдарында әр отбасы өздерін таныстырса, өнерлі доданың екінші айналымы өнерлі жұлдыздар деп аталды. Аты айтып тұрғандай, бұл жерде әр отбасы өз өнерлерін ортаға салды. Ал үшінші айналымға келер болсақ, тәрбие негізі салт дәстүрде деп аталды. Онда ұлттық құндылықтарымызға сипаттама беру, мысалы тұлым қою, қамшы ілу сияқты ұлттық құндылықтарымыздың тарихына тереңнен тоқталды. Соңғы айналымда қол күрес, бес тас, белдемше сияқты қазақтың ұлттық ойындары ойнатылып, ұпай сандары артты. Осылайша бұл додада әкелеріміздің күші, аналарымыздың ісі сыналды. Нөмір 92 бөбекжай балабақшасында біртұтас тәрбие аясында өткізілген іс-шара өте керемет өтуде. Әділқазылардың әділ бағасымен марапатталған отбасыларды құттықтаймын. Тәрбие отбасынан басталады деген осы, баланың бас ұстазы ата-ана. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің деген. Біздің ұлттық құндылығымыз осы тәрбие. Ана сүтімен бала бойына даритын ұлттық мүдде адамгершілік, еңбекқор, адал ата-ананың өсиетін тыңдауға, отбасы татулығы мен берекесін қадірлеудің бәрі бүгінгі көріністе айқындалып көрініп тұр. Біздің бүгінгі мақсатымыз осы біртұтас бағдарламасы негізінде отбасымен бірлескен жұмыс, отбасы мәртебесін өсіру, ұлттық құндылығымызды дәріптеу, бала көңілдің гүлі, көздің нұры деген сіздерге талмас күш, отбасыларыңызға береке тілеймін. Әкенің қамқорлығы мен ананың мейірімінен еш баланы айырмасын, деді аталмыш балабақша меңгерушісі Молдағожина Райхан Қойшыновна. Байқа қорытындысы бойынша 1-ші, 2-ші және 3-ші орындар иеленіп, әділқазылар алқасынан бағалы сыйлықтар үлестірілді. Жұлдыз Елеукен, арнайы білім айнасы үшін Алматы қаласына.